Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Біріншіден бәрлеріңізді Құдайберген Жұбанов атындағы өңірлік университеттің студенті болуымен құттықтаймын. Сонымен қатар бүгін сіздермен Қазақстанның қазіргі замандағы тарихының бірінші дәрісіне шақырамын. Өздеріңізге белгілі, пандемияға байланысты қазір біздерде қашықтықтан оқыту, мысалы онлайн оқыту дейміз. Осыған байланысты сағат саны кішкене әдеттегіден қысқартылып беріледі. Сондықтан осындай аз уақыттың ішінде біз қазір экранға негіз қаралатын сұрақтар деп сіздердің назарларыңызға ұсынамын. Жазып алып үлгеретіндердің жазып алыңыздар, телефонға көшіріп алуға болады. Қандай сұрақтарды біз сіздермен бүгін қарастырамыз. Жаңа айттым, пәннің аты Қазақстанның қазіргі заман тарихы. Бұл пән қазіргі таңда Қазақстанның бүкіл оқу орындарында оқылады. Оқу сағаттары аяқ болса, таңға арналған сағаттар аяқталғаннан кейін жылдың соңында сіздер мемлекеттің алдында, яғни Қазақстанның қазіргі заман тарихынан мемлекеттік емтихан тапсырасыздар. Неге Қазақстан ну қазіргі заман тарихы? Бұрындары жоғарғы оқу орындары болсын, орта арнаулы оқу орындары болсын, Қазақстан тарихы сонау ежелгі көне тас ғасырынан бастап бүгінгі күнге шейін оқытылады. Кейіннен бұл үрдіс өзгерді. Себебі сіздер 11 жыл мектептің қабырғасында Қазақстанның сонау ежелгі дәуірден бастап бүгінгі кезеңіне дейін материалдар толық меңгеріп шықтыңыздар. Сондықтан қазіргі негізгі мақсат міне осы Қазақстанның тәуелсіздік жылдарының тарихын көбірек беру балаларға. Ондағы негізгі мақсат біз тәуелсіз елдің ұрпағын тәрбиелеуіміз керек. Сондықтан негізгі басты бағыт осы қазіргі тәуелсіздік алғаннан кейінгі кезеңдегі Қазақстанның тарихы болып табылады. Сондықтан алдарыңызда тұр бірінші дәрістің тақырыбы тәуелсіздіктің тарихи өркениеттік негізі. Осы тақырыпты ашып көрсету үшін біз төмендегі сұрақтарға тоқталуымыз керек. Отандық тарихты оқытудың тұжырымдамалық негіздері бірінші сұрақ. Яғни біз неге негіздеп сүйеніп оқимыз? Қазақстанның қазіргі заман тарих пәнінің мақсаты, міндеттері, кез келген пәннің мақсаты, міндеттері болады. Келесі мәселе қазақ мемлекеттілігінің тарихи бастаулары, оның және сабақтары, ежелгі Қазақстан жерінде мекендегені, орта ғасырлар, жаңа дәуірдегі Қазақстанның тарихына қысқаша ғана шолу жасап кетеміз. Соң Қазақстанның қазіргі заман тарихының кезеңдері қай кезеңнен басталады, қай кезеңнен аяқталады, оның қандай өзінің ерекшелігі бар деген сияқты. Және бесінші сұрақ, Қазақстанның қазіргі заман тарихының тарихи деректері мен тарихнамасы. Ал енді сонымен қатар сіздерге мынандай төмендегі әдебиеттерді ұсынамыз. Қазақстан тарихына байланысты Құдайға шүкір әдебиет өте көп, бірақ айта тұрса да мына соңғы 1996 жылдан бастап академиялық 5 томдық кітап шықты. Бұл орыс тілінде де бар, қазақ тілінде де бар, Қазақстанның бүкіл кітапханаларында бар, бұның электронды варианттары бар. Бұл кітаптардың кез келген әлеуметтік желілерден, платформалардан тауып алуға болады. Сондықтан мен сіздердің назарларыңызға осы бүкіл кітап беріліп отыр. Ал енді Қазақстан тарихының осы пәнінің және осы тарих ғылымының тұжырымдамалық негізі неде, оның қандай жетілдіру жолдары бар? Біріншіден 1995 жылы Қазақстан Республикасында тарихи сананы қалыптастыру тұжырымдамасы қабылданған болатын. Бұл тұжырымдаманың негізгі мақсаты не? Біріншіден бұл тарихи сананы қалыптастыру. Қазақстан жастарын, азаматтарын отансүйгіштікке, сонымен қатар мынау өзінің төл тарихын,
білу, әдет құрып салт-дәстүрлерін білу. Бір сөзбен айтқанда, елбасы Назарбаевтың рухани жаңғыру болашаққа бағдарламасын айтылғандай, біз ұлттық болмыс сақтауымыз керек. Егер ұлт кез келген ұлттық болмысын жоғалтатын болса, ол ұлт ретінде, халық ретінде тарихи сахнадан кетеді. Сондықтан осы тарихи сананы қалыптастыру тұжырымдамасы, бұл санасы ояу толыққанды қоғам мүшесін отансүйгіштікке тәрбиелеу, өзінің жерін, өзінің тарихын білу, бұл қазіргі кез келген жас ұрпақтың міндеті. Сонымен бірге 1998 жыл бұл халық бірлігі мен ұлттық тарих жылы болды. Өздеріңізге белгілі, Қазақстанда қазір 100-ден астам ұлттар мен ұлыстар, этностар, халықтар тұрады. Ол біздің маңдайымызға Алланың берген қазақ халқының бауырмашылдығы, басқа келген әртүрлі тағдырмен келген халықтарды бауырына басып, міне осыншама ұлттар, ұлыстардың тұруы осы қазақ халқының табиғатын көрсетеді деп ойлаймыз. Сонымен бірге жылдың өзі ұлттық тарих жылы болып саналуының, қабылдануының өзі, яғни ұлттық тарихты оқуға аса көңіл бөлу, жастарды баулу, жастарды тәрбиелеу, сонымен бірге көптеген тарихи ескерткіштерді қалпына келтіру, тарихи мұраларды қалпына келтіру, зерттеу оларды, зерделеу. Міне осыны айғақ ретінде 2003 жылы мәдени мұра бағдарламасы қабылданған болатын. 2004 жылдан бастап осы бағдарлама бойынша өз алғашқыда екі кезеңнен тұрған, бірақ кейін бұл тағы да екі кезеңге созылды. Бұл мәдени мұра бізге не берді бағдарламасы? Біріншіден, біз мынау алыс жақын шетелдердегі Қазақстанның өзінің жеріндегі көптеген археологиялық тарихи көне жәдігерлерді тізімдеп есепке алынып, оларды анықтап, кейбіреулеріне тіпті қайта жөндеу жұмыстары жүргізілді. Мәдени мұра деген жоғарғы оқу орындарында пәнге енгізілді. Біз мәдени мұрамызды білуге міндеттіміз, әсіресе жастар. Біз сол тарихи жәдігерлер арқылы, тарихи ескерткіштер арқылы, тарихи мұралар арқылы, ал ол тарихи ескерткіштердің көп сөздеріңізге белгілі бір тарихи процеспен, тарихи оқиғамен байланысты. Сондықтан бұл мәдени мұраның қазақ халқы үшін, біздің қоғам үшін, қазақ тарихы үшін жасаған игілі істері өте үлкен маңызға ие болды. Одан кейін осы тарихты оқыту мәселесі орта мектепте жалпы орта буын, жоғарғы буын оқу білім ошақтарында Қазақстан тарихын оқыту туралы алғашқыда 2007 жылы, одан кейін 2011 жылы өзгерістер, одан кейін 2017-2020 жылы өзгерістермен қабылданған Қазақстанның білім туралы заңы болды. Сонымен қатар 2013 жылы халық тарих толқынында деген үлкен мемлекеттік бағдарлама қабылданды. Міне осы тарих халық тарих толқынында бағдарламасының арқасында көптеген шетелдерде жатқан архив құжаттары жинақталып, олар соңында бірнеше том-том еңбектер болып жарық көріп халықтың игілігіне жарады. Осы жерде мен Қадыр Мырзалының айтқан бір сөзін сіздердің естеріңізге салғым келеді. Біздің тарих өте терең, мол, бай, қалың, бірақ біздің оқулықтарымыз жұқа деп. Әрине, кезінде кеңестік дәуірдің уақытында біздің тарих қиылды, кесілді, ұмытылды. Ал енді мына тәуелсіздік алғаннан кейін біз өз қолымыз өзіміздің аузымызға жетіп, өзіміздің тарихымызды өзіміз оқи алатындай, өзіміздің тарихымызды өзіміз оқыта алатындай,
өзіміздің ана тілінде оқи алатындай бізге қазір мүмкіншілік туды. Мінекі сендерге ұрпақ, қазір ұрпақ өте бақытты ұрпақ. Себебі сіздерде қазір бүкіл мүмкіншілік бар. Мемлекет сіздерге мүмкіншілік жасап отыр. Тек қана оқу керек. Міне сонымен бірге осындай болашаққа деген үлкен үміт артатын бұл 2017 жылға болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарлама мақаласының аясында қабылданған рухани жаңғыру бағдарламасы болды. Қазір осы рухани жаңғыру бағдарламасы, оны біз әлі де өзіндік жұмыстарда, практикалық сабақтарда бұл мақалаға тоқталатын боламыз. Мен бұл жерде көп уақыт алмай, ондағы негізі қандай жобалар, қандай істер, қандай бағыт бойынша атқарылды, ол туралы біз кейіннен практикалық сабақтарда әңгіме қыламыз. Одан кейін қазақ қоғамына, жалпы тарих ғылымына, тарихи сананың қалыптасуына үлкен зор ықпал жасаған бұл ұлы даланың жеті қыры атты елбасының мақаласы. Одан кейінгі мына соңғы биыл жылғы Абайдың 150 жылдығына байланысты жарық көрген еліміздің президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың Абай және 21-ші ғасырдағы Қазақстан атты мақаласы. Бұл мақалада мен ойлаймын, бұған да біз арнайы тоқтаймыз бұл мақалаға. Практикалық сабақтарда бұл мақаланда тарих үшін, жастар үшін, тарихи сана қалыптастыру үшін, менің отаным дейтін жастарды тәрбиелеу үшін соларға керекті көптеген заттарды табуға болады деп ойлаймын. Келесі мәселе бұл пәннің мақсаты мен міндеттері. Кез келген пәннің, кез келген ғылымның өзінің мақсат міндеттері болады. Мынау Қазақстан тарихының алдындағы негізгі мақсаттардың бірі бұл ұлттық идеологияны қалыптастыру. Қазақстанның қазіргі замандағы жүріп жатқан тарихи жолын білу, тарихи саяси процесті меңгеру, оларды игеру, саяси санасы ояу ұрпақ тәрбиелеу, тарихи сананы қалыптастыру, өлкеміздің тарихын білу. Қазір мысалы үшін, егер біз өзіміздің туған жеріміздің тасын, тарихын білмесек, біз ешқашанда басқаның мәдениетін, басқаның тарихын білмейміз. Сондықтан тарихқа тәрбиелеу, тарихи сананы қалыптастыру, міне табалдырықтан, отбасыдан басталып, мектептен, өміріңнен, сонау мемлекеттік деңгейге шейін бара. Сонымен бірге енді мына қандай міндеттер бар сіздердің алдарыңызда тұр, мен оны туралы айтайын. Негізгі біздің міндетіміз қазіргі жастарды отансүйгіштікке, патриоттыққа тәрбиелеу. Біздің қазақтың басқа отанымыз жоқ, біздің отанымыз Қазақстан. Сондықтан осы біз жерім деп, елім деп аянбай еңбек етуіміз керек. Ал Қазақстан тарихы осындай рухты, ұлттық рухта тәрбиеленген жастарды тәрбиелеуде Қазақстан тарихын оқыту барысында біз көптеген мәселелерге қол жеткіземіз деп ойлаймын. Келесі бір мәселе бұл, өздеріңіз жақсы білесіздер, әрбір лекцияның соңында бұл сіздерге тұрсын осы сұрақтар, бекіту сұрақтары болады. Қазақстанның қазіргі заманғы тарихи пәнінің мақсаты мен міндеті қандай деген сияқты. Жаңа осы ойда біз айттық. Қазақстан қазіргі заман тарихын оқытудың маңыздылығы неде? Қазақстанның қазіргі заманғы тарихы бойынша қандай деректер мен зерттеулерді білесіздер? Қазақстанның қазіргі заманғы тарихын қандай кезеңдерге бөлуге болады? Және тарихи сананы қалыптастыру жолдары қандай деген? Міне осы бекіту сұрақтарын біз болашақта сіздермен осы сұрақтарға әңгіме жүргізетін боламыз. Сондықтан осы 5 сұрақты өздеріңізге міндетті түрде жауап қойыңыздар, экрандарыңызда тұрсын. Ал мен дәрісті әрі қарай жалғастырамын. Келесі бір мәселе бұл да Қазақстан тарихының жаңа жоғарыда көрсеткендей мемлекетінің тарихи бастаулары. Әрине біздің, егер сіздер ойлап қалмаңыздар, мынау қазіргі заманда Қазақстан тарихын өткеннен кейін біздің бұрынғы тарихымыз қайда, ол тарихымызды неге білмейміз деп. Әрине біріншіден біз мынаны ұмытпауымыз керек. Қазақстан тарихы бұл әлемдік дүниежүзілік тарихының бір бөлігі. Біз әлемдік тарихтан, әлемдік өркениеттен Қазақтың өркениетін, Қазақтың тарихын бөліп қарауымызға болмайды. Өздеріңіз қараңыздаршы, сонау ежелгі тас дәуірінен бастап
Kazakstan yerin köne taypalar mekendegen o turalı sizler mektep bağdarlamasından, orta mektep bağdarlamasından ötken bolasızlar. Men tek gana kıska gana ayta keteyin. Kazak yerinde sonau memlekettik, jalpı memleketke keletin bolsak, memlekettin tarihine keletin bolsak, osu 2-4-5 yıllıkta dälirek aytsak 2015 yılı Kazak kandığının 550 yıllığı toylandı. Biz mınau burunğu Kenes odağının kuramındağı bolğan respublikalardın içinde post kenestik deyimiz qoy, en alğaşkılardın biri bolıp, özüm memleketliğimizdin tarihin atap ötken memleketlerdin birimiz. Süytip biz bükül älemge Kazak kalındığı da, Kazak memleketi de bol küzdesok memleket emes, bol älemnin elderimen terezesi teng. Sonau ezelden beri kele jatkan tarihi bar, 500 jıldan asan tarihi bar. Biz sol kezde özümüzdün memleketligimizdi kurgan dep bükül älemge paş etuu üçin jasadık. Yani Kazak memleketi bu da osu kazirgi ömür sürüp jatkan älemde 200'den asan memleket bolatın bolsa sol memleketler siyakta özünün belgili bir tereңде jatkan tarihi bar memleket ретінде беремиз. Сонымен бірге Kazakstan'nın kanşa manau ezelgi dәуірден bastap meken etken bizdin ata babalarımızdın kaldırgan izleri bol älem tarihine koskan ülken ülös, sak sarmat kezeñi, ğun kezeñderi. Biz osu tarihpen maqtanuumuz kerek. Biz osu ata babalarımız osu jerde meken etken, misal üçin karañızdar, sol at taypalardın desin, janağı taypalık odaktardın attarın karasañızdar, sonday etnikalık ataular, ruhlardın, taypalardın atauı кейінгі орта ғасырларда да, одан кейін мына жаңа дәуірде де, тіпті кейбір қазақтың үш жүзіне кіретін руларының ішінде тосатаулардың кездесуі бұл кездейсоқ дүние емес. Мысалы үшін қараңыздар, дулат деген сонау ежелде тайпа болды, арғын тайпасы болды, үйсін тайпасы болды, ғұн тайпасы, қаңлы тайпасы, осы тайпалардың бәрі қазіргі кезде қазақ руларының ішінде тосатаулар кездеседі. Ал енді Қазақстанның қазіргі заман тарихының кезеңдері бұл, яғни біз негізінен алаш дәуіріне, одан кейінгі келген тарихи процестердің бәріне тоқтала кет. Әсіресе біз көңілді негізінен Қазақстанның тәуелсіздігіне көбірек бұрамыз. Ал енді деректер келетін болсақ, көптеген деректер бар. Бұл біріншіден қазіргі заман тарихына байлайтын болсақ, бұл көптеген мемлекеттік актілер, конституция, көптеген қаулылар, жарғылар, заңдар, сонымен қатар мемлекет басшысының қазақ халқына жолдауы. Ал тарихнамасына келетін болсақ, жаңа сіздер көрдіңіз, Қазақстан тарихына жазылған еңбектер өте көп. Алғашқы еңбектердің бірі бұл 1943 жылы көрген жоғарғы бір оқулық шынымен де көңілге толатын бұл қазақ қыздарының ежелгі дәуірден бастап бүгінге дейін деген 1943 жылғы Анна Панкратова мен оған қазақтың ұлы ғұлама тарихы Ермұхан Бекмаханов қатысқан тарихты атап кетуге болады. Рахмет балалар, назарларыңызға. Келесі лекцияларда кездескенше сау болыңыздар. Амандықта жолығайық.